Assalamu alaikum boks diyor jankerler. Süleyman Promotion YouTube kanalının görülmendere. Arnamızga hoş geldinizler. Sizlermen süyünçü jağalıkpen bölüskimiz geled. Bizden kos patırımız kezekte jekpe-jeklerinde jeñiske jetti. Bugünkü şığarılım kuansızlı jağalıktarga tolı bolmaq. Endişe ekranga jağınırağı jayğasıңız. Biz bastaymız. Bizden talantlı bokşılarımız Bek Nurmagambet pen Abilkan Amankul Meksikanın Mexico City kalasında kezekte jekpe-jeklerin ökizdi. Кездесу бүгін таңда Пласо Мексика аренасында өтті. Екінші орта салмақтағы боксшы WBA International белдігінің иегері Бек Нұрмағанбет мексикалық Лусиано Чапарро Араухомен қолғап түйістірді. 8 раундқа созылады деп жоспарланған кездесу уақытынан бұрын аяқталды. Қарсылас жекпе-жек басталғаннан-ақ жеңілген мойындап. Олай дейтін себебіміз жұдырықтаспастан рингтің бұрыш-бұрышына қашып ауыр соққа өткізбеуге тырысты. Осылайша екінші раундта төреші кездесуді тоқтатып техникалық нокаут тіркеді. Нәтижесінде Бек Нұрмағанбет өзінің кәсіпқой мансабындағы 8-ші кездесуінде жеңіске жетті. Айта кетейік, бұл оның карьерасындағы 6-шы нокаут болып тіркелді. Ал тағы бір Сүлеймен промоушнның қанатында өнер көрсететін боксшымыз, орта салмақтағы спортшы Әбілхан Аманқұл болса, мексикалық Ясона Патека Сервантесамен жұдырықтасты. Бұл кездесуде ұзаққа созылмады. Отандасымыз мәселені тез шешті. Ол екінші раундтың орта тұсында қарсыласын ауыр нокаутқа жіберді. Әбілханның сол қолымен ұрған ауыр соққысы қарсыластың тағдырын шешті десек те болады. Оңбай таяқ жеген қарсылас жекпе-жекті одан әрі жалғастыруға мұршасы болмады. Тіпті ұзақ уақыт есін жинай алмай, соңында боксшыны зембілдің көмегімен әкетуге тура келді. Айта кеткен жөн, мексикалық Ясона Патека Сервантеса осыған дейін өткізген 6 кездесуінде де жеңілмеген еді. Алайда бұл жекпе-жекте Әбілхан Аманқұл қарсыластың жеңіліссіз сериясына нүкте қойып, өзінің кәсіпқой бокстағы екінші жеңісіне қол жеткізді. Осылайша қос спортшымыз Мексика төрінде көк туымызды желбіретті. Боксшыларымыз өз жеңістерін барша қазақстандықтарға арнайды. Ассалому алейкум. Бізге қолдау білдіріп жанкүйер болған кісілерге рахмет айтам. Бұл біздің ғана жеңісіміз, барша қазақстандықтардың жеңісі. Жеңіс түгіндер көп болсын. Қазақстан алға. Ассалому алейкум баршаларыңызға. Бүгін біздің жекпе-жек аяқталды. Үш ай тыңғылықты дайындықта болдық толықтай. Оқу жаттығу лагерінде болдық. Сауль Альварес Канело залында жаттықтырушымен бірге жұмыс жасасып үлкен жұмыс болды. Жақсы дайындықпен келдік дегенмен жекпе-жекте қарсыласымыз ыңғайсыздау болды. Бокс стилі ондай жақсы бокс өнерімді көрсетуге тура келмеді. Бірақ жеңіске жеттік, Аллаға шүкір. Қазақстандықтарға бізге жанкүйер болған сол кісілерге көп алғысым шексіз. Бұйырса елге қайтамыз. Осындай Америка елдерінде оқу жаттығу жиын жүргізіп, Мексика елінде жекпе-жек өткізуге мүмкіндік беріп жатқан, барша қолдап жатқан Сүлеймен промоушн басшылығы Ибрагим Ағдырашев ағамызға, көкемізге алғысым шексіз. Әлі алда талай үлкен жеңістер болады, бұйырса деп білемін. Қазақстанда жолыққанша бұйырса. Құрметті көрермендер, осымен біздің арнамыздың кезекті саны аяқталды. Жеңіс құтты болсын. Назарларыңызға рахмет. Біз өз кезегімізде әр сәтті қалт жібермей сіздермен бөлісіп отырамыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Алдағы күндері тағы да қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Өткізіп алмас үшін қоңырау шалуды басып қойыңыздар. Ендеше келесі кездескенше.